Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай елордада мерекелік отшашу ұйымдастырылды. Салют бас қаланың үш көрікті жерінен атылып жатыр. Қалалық әкімдіктің хабарлауынша мерекелік шара демеушілердің қаражатына ұйымдастырылды. Отшашуда дәл қазір арнамыздың тікелей эфирінен назарларыңызға ұсынамыз. Қадырлы көрермен, сіздер жаңа тәуелсіздік мерекесіне орай ұйымдастырылған елордадағы мерекелік отшашуды көрдіңіздер. Желтоқсан қаһармандары тәуелсіздікті бір табан жақындатқаны анық. Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Бүгін мемлекет басшысы мен елбасы тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған салтанатты шараға қатысты. Өткенге баға берілді, алдағы бағдарымыз айқындалды. Асқар тау алыстаған сайын асқақ көрінеді. Президент әуелі өткенге салауат айтты. Тәуелсіздікке оңайлықпен жетпегенімізді қаперге салды. Рас, азаттық әр қазақтың арманы еді. Арманға жету жолында терде төгілді, қанда төгілді. Кешегі желтоқсан қаһармандары тәуелсіздікті бір табан жақындатқаны анық. Біздің бабаларымыз қазақтың дербес мемлекет құрып, еркін өмір сүруге құқылы екенін тарих алдында дәлелдеді. Осылайша, мың жылдықтар тоғысатын тұста азаттық туы көгімізде желбіреді. Ұлттың ең ұлы мұраты тәуелсіздікке қол жеткіздік. Сол сәттен бастап, қазақ елінің ұлы көші болашаққа бет түзеді. Халқымыз өз мемлекетін құруға кірісті. Бұл тарихи әділдіктің орнауы. Тәуелсіздіктің 30 жылы біз үшін тұтас дәуірге бергісіз мерзім. Әр 10 жылдық ғасырдың жүгін арқалап тұр. Алғашқысы жаңа Қазақстанның негізін қалау кезеңі. Осы жылдарда мемлекеттік нышандарымыз белгіленіп, билік жүйесі қалыптасты. Төл ақшамыз пайда болды. Айбынды армиямыз құрылды. Ата заңымыз қабылданды. Ана тілімізге мемлекеттік тіл мәртебесі берілді. Ата дініміз оралып, салт дәстүріміз жаңғыртылды. 2-ші 10 жылдық қазақ елінің өрлеу кезеңі. Біз керегемізді кеңейтіп, тұғырымызды нығайттық. Халықтың әл-ауқатын артыра түстік. Төл тарихымызды түгендеп, рухани мұрамызды жаңғырттық. Көптеген халықаралық бастама көтердік. Елге қомақты инвестиция әкелдік. Ұлы Жібек жолының бойында ірі инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асырдық. 3-ші 10 жылдық Қазақстанның кемелдену кезеңі. Осы уақытта абырой беделі артқан мерейлі мемлекетке айналдық. Шекара мәселесін бір жола шештік. 2050 жылға дейінгі стратегиямызды қабылдап, дамыған елдердің қатарына қосылуды межеледік. Рухани жаңғыру бағдарламасы арқылы ұлттың жаңа болмысын қалыптастыруды қолға алдық. Тұтас түркінің алтын бесігі атанған Түркістанды түлеттік. Саяси реформаларды тың қарқынмен жалғастырдық. Халқымыздың саны 19 миллионнан асты. Экономика 2,5 есе артты. Жалпы ішкі өнім доллармен жан басына шаққанда 13 есеге ұлғайды. Еліміз Орталық Азияда көшбасшы атанды. Тұрақты дамыған соң қазақ еліне 370 миллиард доллардан астам тікелей шетел инвестициясы тартылды. Жан басына шаққандағы бұл көрсеткіш бойынша еліміз посткеңестік кеңістіктегі мемлекеттердің бәрінен және бірқатар шығыс еуропалық елден озық тұр. Батыс Қытай, батыс Еуропа күре жолының еліміздегі бөлігі іске қосылды. Каспий теңізінің жағасында құрық айлағы ашылды.
өндіріс саласында серпін берілді. Аумағы 180 миллион шаршы метрден астам үй салынды. Соның нәтижесінде 1,5 миллион азаматымыздың тұрғын үй жағдайы жақсарды. Балаларды балабақшамен қамту көрсеткіші 1999 жылдан бері 10 есе өсті. Тәуелсіздік кезеңінде 1800-ден астам мектеп салынды. 21 Назарбаев зияткерлік мектебі ашылды. Тәуелсіздік жылдарында 1800-ден астам аурухана мен емхана салынды. Елордада медицина кластері құрылды. Қомақты инвестицияның арқасында фармацевтика саласында маңызды қадам жасалды. Халықтың орташа өмір сүру ұзақтығы 71 жастан асты. Ұлт саулығын сақтау үшін мемлекетімізде бұқаралық спортпен және дене шынықтырумен айналасуға жағдай жасалуда. Елімізде 38 спорт нысаны бой көтерді. 8 мыңға жуық спорт алаңы салынды. Ауқымды мәдени мұра бағдарламасы жүзеге асырылды. Көптеген құнды жәдігеріміз елдің игілігіне айналды. Тарихи мәдени мұралар инфрақұрылымы біртіндеп кеңейтілуде. 9 мемлекеттік қорық музей құрылды. Өздік әдеби туындыларымыз алғаш рет әлем тілдерінде аударылды. Егемендік жылдарында Қазақстанда 20 театр ашылды. Тәуелсіздікті нығайту жолында жұртымыз бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай біріге білді. Жеткен жетістіктің бәрі сол бірліктің арқасында. Мерейлі сәтте елдігімізді нығайтуға қосқан үлесі үшін мемлекет басшысы дүйім жұртқа алғысын айтты. Алғысын айтты да тұрақтылыққа ең алдымен қазақ жауапты деді. Қазақстандағы тыныштық пен тұрақтылық үшін ең алдымен ел иесі қазақ халқы жауапты. Осыны жете түсінетін кез келді. Біз әрдайым кемпейіл болып, өзге этнос өкілдеріне қамқорлық танытуымыз керек. Сонда ғана берекелі бірлігімізді сақтап, тату тәтті өмір сүреміз. Тарихи уақыт өлшемімен қарағанда 30 жыл деген қас қағым сәт. Ал өткен оқиғалар тұрғысынан бағаласақ, ғасырларға татитын мерзім. Салтанатты шарада сөз алған елбасы, байырғы мемлекеттілігіміз қайта жаңғырды деді. Тәңірге тәуба, көздегенімізбенен көксегенімізге жеттік. Көктен тілегеніміз, көп күткеніміз болды. Әруақ қолдады, әділет орнады. Мың олып мың түрілген қасиетті халқымыз қайта түледі. Мың жылдықтар тоғысында байырғы мемлекеттігіміз қайта жаңғырды. Елбасы бабалар аманатына әрдайым адал болдым деді. Жеткен барлық биік бәрімізді кекенін айтты. Елбасына күн туса, ер етікпен су кешер, арғымаққа күн туса, ауыздықпен су ішер деген сөз бар. Жұртымның болашағы үшін жанымды аямадым. Бүгін арада 30 жыл өткен соң, сол асқақ армандарымның орындалғанын көру мен үшін зор бақыт. Жеткен барлық биіктер біздікі және бәріміздікі. Оны ешкімде жоққа шығара алмайды. Мен ордабыздар жасқа енді толған қазақтың болашақта қазіргіден де қуатты әйгілі мемлекеттің бірі және біргейіне айналғанын қалаймын. Әрі соған сенемін. Қазіргі күні біз алдымызға озық 30 ел қатарына қосылу жөнінде мақсат қойып отырмыз. Армансыз адам қанатсыз құс дегенде бізге ешқашан тоқмейілсуге тоқталуға болмайды. Елім дейтін ер болмаса, ерім дейтін ел қайдан болсын. Жетістікке жету жолында елбасы елді бастады, халық қостады. Бірліктің жарқын үлгісін көрсеткен жұртына бүгін тұңғыш президент те алғысын айтты. 30 жылда еліміз тұтас ғасырға татитын ұлы жолдан өтті. Осы тарихи кезеңде біз бағындырған белестер тәуелсіздік дәуірінің биігі деуге болады. Ең басты жетістігіміз біз Қазақстанды әлем мойындаған мемлекет ретінде қалыптастырып, еңселі елге айландырдық. Бүгінде жаһан жұртшылығы қазақ жерін бейбіт мекен, қазақ елін мәртебелі мемлекет, сенімді серіктес ретінде таниды. Мұндай беделге тек рухы күшті, жұрықтай жұмылған бірлігі бекем халық қана ие бола алады. Бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай ынтымағы жарасқан жұртымыздың үлкен күшісіне сол үшін басым деп шынайы алғысымды айтамын.
Елбасы президентке де алғысын айтты. Ел басқару оңай іс емес. Нұрсұлтан Назарбаев, Қасым Жомарт Тоқаевтың сол аса жауапты қызметті мінсіз атқарып келе жатқан атап өтті. Құрметті қазақстандықтар, бізге алдағы уақытта бейбітшілікті жақтайтын саясатымыз бенен халықтың әл-ауқатын жақсарту бағытындағы игі әрекеттерімізді жалғастыра беру керек. Көпшілік халықтың қолдауымен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев бүгінде стратегиялық бағдарымызды лайықты жалғастырып, елді тиімді басқарып келеді. Ел еріне сенген, ері еліне сүйенген жұртшылықтың бұдан да жарқын болашағы боларына сенемін. Сондықтан президентімізді қолдап, бастамаларының барлығына бірге жұмыс істеп, бір адамдай болсақ, болашақтағы табыстарымыз мол болады. Өз кезегінде Қасым Жомарт Тоқаев елдегі реформалар жалғаса береді деді. Алдағы 10 жылдық отанымыздың жаңа белеске көтерілетін кезеңі болатынын айтты. Аса баға жетпес құндылығымызды қастерлеп, қуатты Қазақстанды дамыту үшін бәріміз жұмылып, бір ел болып, аянбай еңбек етейік. Жалпы ұлттық мерейтойымыз құтты болсын. Еліміздің абыройы асқақтап, беделі биікте берсін. Қорған Қонысбайұлы, Рауан Мыңбаев, Ғазиза Мұхамеджанова, Алмас Омарғалиев, Хасен Омарқұлов, Ернар Нысанбай, Президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Еліміздің тұғырын бекіте түсті. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған осы салтанатты жиынның толық нұсқасын 21:30-да арнамыздан көре аласыздар. Қазақстандықтар зейнетақы аннуитетін сатып алу арқылы зейнетке ерте шыға алады. Ол үшін шотта белгілі бір сома жиналуы тиіс. Бүгін тиісті заң жобасын мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдады. Жаңа құжаттағы жаңашылдықтар жайында тілшіміз айтып береді. Зейнетақы аннуитеті биыл айтарлықтай арзандады. Ол үшін ер адамның шотында 6,7 миллион теңге, ал әйелдер үшін 9 миллион теңге болуы шарт. Ал төлемдер 55 жастан бастап беріледі. Мәжіліс аталған механизмді оңтайландыру мәселесін мақұлдап отыр. Яғни енді ерлі зайыпты мен туған туыстар оны жиған қаржысын біріктіре отырып сатып ала алады. Егер ерлі зайыптылардың бірінде зейнетақы жинағы жетпей, ал екіншісінде артық болса, олар зейнетақы жинақтарын бірге қосып, зейнетақы аннуитетін сатып алады. Сонымен бірге төлемдерді өмір бойы алуға мүмкіндік алады. Сақтандыру компаниясы жазатайым жағдай кезінде отбасына кепілдік жасау жолын ұсынады. Айталық, егер адам қайтыс болса, зейнетақы төлемі туған туысының атына аударылады. Бұдан бөлек отырыста зейнетақы жинағының шекті межесін көтеру мәселесі сөз болды. Асқар Маминнің атына депутаттық сауал жолдаған Аманжан Жамалов шекті межені есептеуде олқылық көп деген пікірде. Ал зардабын жинағын игілігіне жаратқысы келетін қарапайым халық көріп отыр. Методика определения порога минимальной достаточности. Шекті соманы есептеу кезінде көрсеткіш ретінде ең төменгі жалақы 60 мың теңге қолданылады. Ал ол негізінен ең төменгі зейнетақы 46302 теңгеге негізделуі тиіс. Бұл біліксіздікте немесе саналы түрде жіберілген қателік. Соның салдарынан зейнетақы жинағының жеткілікті шегі орташа есеппен 64%-тен 83%-ке дейін көтерілді. Зейнетақы қорының жұмысына қатыстысында мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин де айтты. Үш апта бойы халыққа тұшымды ақпарат бермеген Жанат Құрмановқа ескерту жасалды. Пороги рассчитаны то, чтобы человек... Шекті меже азаматтар зейнетке шыққаннан кейін қажет зейнетақымен қамтамасыз ету үшін жасалған. Бұл зейнетақы жүйесінің негізгі міндеті. Ал соның есебінен баспана жағдайын жақсартқысы келетіндер болса, оның басқа да жолы бар. Түрлі мемлекеттік бағдарламалар жұмыс істеп тұр. Соның ішінде сіз айтып отырған жастарды тұрғын үймен қамтудың өзге де механизмдері жетерлік. Жаңа шекті межеге сай зейнетақы жинағын мерзімінен бұрын пайдаланатын қазақстандықтар саны 4 есе қысқарады. Көпшіліктің наразылығынан соң мемлекет басшысы үкіметке межені көтеру мерзімін сәуірге дейін ұзартуды тапсырған. Бұл өз жинағын алып үлгермегендерді қолдау үшін жасалды. Есеп бойынша олардың саны 582 мың адам. Назерке Тоғжан, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24. Халықаралық іздеуде болған Тараз қаласы әкімінің бұрынғы орынбасары Қайсар Сарытай Грузия аумағында ұсталды. Жалпы 2021 жыл лауазымды тұлғаларға қатысты атышулы істермен де есте қалмақ. Ендеше биыл соңғы айда сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің құрығына кімдер түсті, күдікке кімдер ілінді? Әріптесім Мирлан Алтынбек рет-ретімен баяндайды.
10-ші желтоқсанда Шиелі аудандық сотының судьясы Гүлнұр Құрманбай мен оның хатшысы Еңлік Қыдыралиеваға қатысты айыптау үкімі шығарылды. Оларға тиісінше 2 жыл 6 ай және 2 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Мәселен, Құрманбай сот отырыстарын өткізбестен, сондай-ақ жалған мәліметтер енгізу арқылы 12 азаматтық іс бойынша шешім шығарған. Сотталушылардың жас балалары болғандықтан сот Құрманбайдың жазасын 5-тен 2,5 жылға дейін, Қыдыралиеваның жазасын 4-тен 2 жылға дейін жеңілдетті. Сондай-ақ олар мемлекеттік қызметке орналасу құқығынан өмір бойына айырылды. Мемлекетке өндірілетін жалпы сома 1,545,720 теңге сот сараптамасына жүргізілген үлестік түрде өндіру жөнінде көрсетіліп отыр. 772,860 теңге әрқайсынан және жәбірленушілер өтемақы қоры 50,500 теңге әрқайсынан өндірілуге жатады деп көрсетіліп отыр. Талғар ауданының бұрынғы әкімі Серікжан Ерекешевте 2 миллион теңге көлемінде пара алды деп айыпталып отыр. Осыған байланысты ол 59 миллион 400 мың теңге айыппұл төлейді. Алматы облысының аудандық соты осындай үкім шығарды. Сонымен қатар Талғар ауданының тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы Шамаев 29 миллион 700 мың теңге айыппұл арқалады. Бұл лауазымды тұлғалар сумен жабдықтау жүйесінің құрылысы бойынша шала-шарпы атқарылған жұмысқа көз жұмып актіге қол қойған. Сот үкімі әлі күшіне енген жоқ. Әлеуметтік желіде кеңінен талқыланған жаңалықтардың ішінде Атырау облысы әкімінің бұрын орынбасары Бақытгүл Хаменованың үстінен қозғалған қылмыстық іс көш бастады. Осыдан 5 күн бұрын 5 миллион теңге көлемінде пара алды деген күдікпен ұсталған ол қазір үй қамақта отыр. Сот күдікті кәмелеттік жасқа толмаған 2 баланың жалғыз басты анасы екендігін ескерді. Балаларының бірі мүгедек, әрі қарауында қарт анасы бар екен. Бұл туралы Атырау облыстық мамандандырылған сотының баспасөз қызметі мәлімдеді. Қылмыстық қудалы органнан жасырынып келген Тараз қаласы әкімнің бұрын орынбасары Қайсар Сартайды Грузияның құқық қорғау органдары қолға түсірді. Халықаралық ынтымақтастық аясындағы жедел іздестіру нәтижесінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет пен Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Интерпол ұлттық орталық бюросымен бірлесіп күдіктіні қамауға алды. Қазір оны Қазақстан аумағына экстрадициялау жұмыстары жүріп жатыр. Жалпы биыл жыл басынан 1500-ден астам сыбайлас жемқорлық қылмысы тіркелді. Парақорлық үшін бас бостандығынан айыру мерзімі 15 жылға дейін ұзартылды. Сондай-ақ, істі болғандар өмір бойы мемлекеттік қызметке орналасу құқығынан айырылады. Ал қызметін асыра пайдаланып, ірі көлемде пара алғандар түрмеден ерте босап шыға алмайды. Қазтрансгаз ұлттық компаниясы Каспий жағасындағы туристік хабта газдандыруды мерзімінен бұрын аяқтады. Үкімет басшысы Асқар Маминнің хаттамалық тапсырмасына сәйкес, компания құрық елді мекенінде автоматты газ тарату станциясын орнатты. Сондай-ақ Жаңаөзен Ақтау магистральды газ желісін Жетібай құрық газ құбырына қосу жобасында жоспарлы уақытынан ерте жүзеге асырды. Жалпы ұзындығы 85 шақырымдық жаңа магистральды газ желісі Жетібай құрық ауылдарын жанынан өтеді. Автоматты газ тарату станциясы Жаңаөзен Жетібай Ақтау магистральды газ құбырының екінші тармағына қосылады. Нысан сағатына 80 мың шаршы метр көгілдір отын өткізеді. Тәуелсіздік күні мейрамының алдында бұл шараға ашылуы өте үлкен мәнге ие. Жылы жағалаудағы орналасқан объектілер, нысандар сол жақтағы объектілердің көбеюіне, оларға газдың тұрақты берілуіне септігін тигізеді. Салынатын өндірістің басқа да құрылыстардың септігі тиетіні сөзсіз. Осы аудандағы жұмыс күшін пайдалануға, жұмыссыздарды орналастыруға. Келешек ірі туристік кешендер бой көтеретін Каспий жағалауына көгілдір отын желісін жеткізу жобасын Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамы жүзеге асырды. Қазтрансгаз ұлттық компаниясының еншілес мекемесі өңірлерді газдандыру бағытында зор жетістіктерге жетті. Бүгінгі шара Қазақстанның индустриялық инновациялық дамуына серпіліс әкеледі деп күтіледі. Осы автоматты газ тарату станциясының өткізу қабілеті сағатына 80 мың, тәулігіне ауыстырғанда 1 миллион 900 шаршы метр газды тұтынушыларға беруге дайын. Қазіргі таңда автоматты газ тарату станциясы және магистралды газ құбыры жұмыс істеуге 100% дайын. Магистралды газ құбыры бұрымында іске қосылған станция жоғары жобалық өнімділікке ие. Облыстың табиғи газға өскелең қажеттілігін жабуға және жаңа жұмыс орындарын құруға, сондай-ақ жағажай туризмді дамыту бойынша мемлекеттік жобаларды орындауға мүмкіндік береді. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Елордада көп балалы аналарға арналған мерекелік шара ұйымдастырылды. Игі бастамаға Жанұя отбасы институтын қолдау орталығы мұрындық болған. Тәуелсіздік күніне орайластырылған жиынға көп балалы аналар мен ерекше қажеттілігі бар бала тәрбиелеп отырған елордалықтар, еріктілер және қоғам белсенділері қатысты.
Қиын жағдайға тап болған әйелдерді қолдап, оларға қол ұшын беру Жануя отбасы институтының көздеген осы. Ұйым қаншама нәзік жандыларды демеп тығырықтан шығуына атсалысты. Міне бүгінде кездесу ұйымдастырып әйелдерге көмек қолын созып отыр. Ал қатысушыларды рухани қолдау үшін әр салада табысты еңбек етіп жүрген нәзік жандылар бас қосуға арнайы келген. Олар жетістікке жетудің құпиясымен бөлісіп әйелдерді жігерлендіре түсті. Мы очень гордимся. Бүгінгі кездесуге елімізге танымал тұлғаларды шақырдық. Олардың қатарында Ырза Тұрсынзада, Насипа Ыдырысқызы, Тұрар Саттарқызы сынды еңбек жолында белгілі бір жетістікке жеткен елімізге танымал тұлғалар бар. Мұндай жандардың біздің орталыққа келіп, көмекке мұқтаж көп балалы аналарға үлгі көрсеткенін біз мақтан тұтамыз. Бүгінде орталықта 28 қызмет түрі көрсетіледі. Мемлекет тарапынан жеңілдікке мұқтаж жандарға кеңес беріледі. Қажет болса құжат дайындауға да көмектеседі. Тіпті қордаланған түйткілдерді шешу үшін мемлекеттік органдармен үкіметтік емес ұйым басшыларымен тұрақты түрде кездесулер ұйымдастырылып тұрады. Празднование 30-летия независимости. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы қарсаңында Жанұя институты мен Бақытты отбасы бірлестігі ұйымдастырған көрме өтіп жатыр. Бүгін осы бірлестіктің өкілдері әйелдерді жігерлендіріп, көпбалалы аналарға жол сілтеді. Орталық қиын жағдайға тап болған отбасыларға көмек қолын созып, проблемаларын шешуге атсалысып келеді. Әйелдер күйзеліске түспес үшін осындай кездесулер өткізіп тұрған маңызды. Нәзік жандылар өзара тәжірибе алмасу арқылы бірін-бірі жігерлендіре түседі. Назерке Абдрахманқызы, Хабар 24. Көкшетауда тәуелсіздік мерекесіне орай 70 маман түрлі деңгейдегі марапатқа ие болды. Олар сан салада еңбек етіп жүріп, аймақтың дамуына атсалысқан. Сондай-ақ салтанатты шарада «Жомарт жүрек» әлеуметтік жобасы мен «Құлагер қаламгерлер» байқауының жеңімпаздары да марапатталды. Көкшетаулы Құралы Жұмабекова бүгінде дархан көңілінің арқасында 11 баланың анасы атанып отыр. Олардың алтауы өз перзенті болса, қалған бесеуін жетімдер үйінде жүргендерінен басынан сипап бауырына басқан. Жүрегі кең мейірімді жан бүгін «Жомарт жүрек» жобасының жыл тұлғасы номинациясына лайық деп танылды. Қазір ол балаларға ғана емес, жалғыз басты аналарға да қамқор болып жүр. Көзім жас келеді, қуанам. Осындай жұмысым алға қарай жүзіп отқанына біздің осы қоғам, біздің акимат бәрі атсалысып көмек беріп отыр. Енді бүгін күні алдыма қойған мақсатым мындай міне. Күллі әлемдегі балалардың мамасы болу керек. Жиында Құралайдан бөлек тағы екі азамат «Жомарт жүрек» жобасының жыл меценаты және жылдың үздік қамқоршысы атанды. Сондай-ақ дәрігерлер халық алғысы медалімен марапатталса, сан салада еңбек етіп жүрген 30 шақты ақмолалық Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл мерейтойлық төс белгісіне ие болды. Ал былтыр ғана пайда болған қаламгерлер арасындағы «Құлагер» бәйгесінің үздік телесюжет номинациясын облыстық Көкшетау телеарнасының тілшісі Абзал Балтабаев жеңіп алды. Былтыр әдеби байқау үздік проза, үздік поэзия, үздік драма бағыттары бойынша осы өңірдің біздің ақын жазушылар, жергілікті ағаларымыз марапатталған болатын. Оның басы қасында болып көрдік. Биылдан бастап осы үздік телесюжет деген бағыт бойынша арнайы номинация тағайындалыпты. Бұл тек жалғыз менің ғана еңбегім емес, бұл түгел бір бүтін ұжымның еңбегі деп білемін. Сонымен қатар жиналғандардың тағы біразы ел президентінің алғыс хатымен және облыс әкімінің құрмет грамотасымен марапатталды. Дәл осындай салтанатты жиындар аудандарда да өткізілді. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, Хабар 24. Хабарымыз жалғастырамыз. Францияда өтетін Junior Eurovision 2021 өнер сайысының басталуына санаулы күндер қалды. Дәл қазір байқауға Қазақстан атынан қатысатын Бектұр Жәнібекұлы мен Әли Нұрхамзин тұңғыш рет Париж шахнасына шығып дайындығын пысықтап жатыр. Әлем жұртшылығы көз тіккен ән байқауы туралы әріптесім Ғалымжан Қараманұлы баяндайды. Мүмкіндігі шектеулі қазақстандық дарынесі 19-шы рет өткізіліп жатқан Junior Eurovision байқауына қатысады. Француз ақпарат құралдары отандасымыз Бекнұр Жәнібекұлы туралы жарыса жазып жатыр. Журналистер Қазақстанның инклюзивтілікті қолдап адам құқығын қорғаудағы батыл қадамдарын жоғары бағалайды. Мұндай саяси волюнтаризмді еуропалық институттар, атап айтқанда Еуропа кеңесінің парламенттік ассамблеясы құптайды делінген мақалада. 2020 жылы франциялық жас әнші Валентина 200 ұпай жинап, қазақстандық үміткерді басып озды. Бірақ бұл жылы да Қазақстанның және оның ерекше әншісінің оқ бойы озық шығатындығын зор сеніммен айтуға болады. Бекнұр Францияның Страсбург қаласында қазақстандықтардың отбасында дүниеге келген. Қазір 9 жаста. Ол өте сирек кездесетін фокомелия ауруына шалдығып, аяқ қолы толық жетілмей туылған. Junior Eurovision байқауы тарихында бұл мүмкіндігі шектеулі баланың бірінші рет қатысуы. Отбасылық аудиторияның назарын аударатын шоу биыл 30 миллионға жуық көрерменді теледидар алдына жинамақ.
19 елдің жас таланттары 19-шы байқауда өнер көрсетеді. Бұл біздің бақытты санымыз. Естен кетпейтін оқиғаға айналмақ. Біз бұл шоудың жоғары деңгейде өту үшін барын тәжігерімізді салдық. Бекнұр Жәнібекұлымен қосылып, Әлинұр Хамзинде еліміздің намысын қорғайды. 11 жастағы Әлинұр Батыс Қазақстан облысы Орал қаласының тумасы. Қазір өнер мектебінде хор және фортепиано мамандығы бойынша 4-ші сыныпта оқиды. Бірнеше байқаудың жеңімпазы. Қазақстан Junior Eurovision-де биыл 10-ші болып байқаудың бел ортасында өнер көрсетеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, осы жексенбіде хабар арнасынан көрсетілетін финал көрерменді таң қалдырмай қоймайды. Тек сахнаның ұзындығы 20 метр, алып экрандардың ауданы 375 шаршы метрді құрамақ. Жеңімпаздар қазылар алқасының және интернет арқылы көрермендердің дауысы арқылы анықталады. Ғалымжан Қарманұлы, Франция, Париж, арнайы хабар 24 үшін.